Бүгін Елордадағы триатлон паркі түрлі түске боялды. Мұнда ЯРКОкросс жүгіру фестивалі өтті. Жарысқа қатысушылар әдеттегідей 5 шақырымды жүгіріп өтеді. Жол бойы оларға түрлі түстегі бояу шашылады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бояу адам денсаулығына зияны жоқ. Ол жүгері крахмалынан әзірленген. Сондықтан дәмін татуға да болады. Биыл жарыс 7-ші рет ұйымдастырылды. Дегенмен алғаш рет мәреге бірінші келгендер ескерткіш медальмен марапатталды. Мен үшін өте ерекше күн болды. Дос қызымның шақыруымен фестивальға биыл алғаш рет қатысып тұрмын. Бұрын Үндістанда осындай дәстүр бар екенін білетінмін. Енді оны өз көзіммен көріп, ерекше әсер алып тұрмын.